Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі біздің курсымыздың атауы білім беруде цифрлық технологиялар. Осы курстың бірінші дәрісі білім берудегі ақпараттандыру. Бірінші дәрісімізде біз келесі сұрақтарға тоқталып өтеміз. Ол ақпараттандыру ұғымы, ақпараттық революция және қоғамды ақпараттандыру. Дәріске сәйкес негізгі әдебиеттер келтіріліп отыр, және қосымша әдебиеттер, сонымен қатар электрондық ресурстар. Жалпы ақпарат ұғымына тоқталатын болсақ, ақпараттың ең негізгі ерекшелігі ол адамға интуитивті түсінікті, екінші жағынан оның ғылыми дәл анықтамасын беру мүмкін емес, сондықтан ақпарат туралы ұғым қолданылады. Мазмұндық тұрғыда ақпарат ол біреу немесе бір нәрсе жайлы мәлімет, формальды тұрғыда ол белгілер мен сигналдар жиынтығы, философиялық тұрғыда ол ақпарат өмірдің белгілі бір объектілері, есептеу техникасы тұрғысынан алып қарайтын болса, ақпарат қажеттігіне байланысты өңделеді, сырт ортаға берілетін мәлімет болып табылады. Дерек қашықтықтан сақтауға, өңдеуге, таратуға болатын формальды факт немесе идея. Хабарлама бұл мәтін цифрлық деректер, сурет, дыбыс, кесте түрінде берілуі мүмкін. Мәлімет бұл хабарлама ұғымының синонимі. Білім бұл адамның қоршаған ортаны қабылдауды тәжірибенің бейнелейтін ақпарат түрі. Нақты қойылған мәселені шешуге қолдану мақсатына анықталатын ақпаратты түсіну. Адамның жадысында сақталатын және олардың сеніміне әсер ететін фактілер мен ережелер. Ақпараттың пайда болу көзі тұтынушы тарату ортасына тоқталатын болсақ, пайда болу көзі бұл жансыз заттар. Тарату ортасы ол бізді қоршаған орта, кеңістік, техникалық байланыс құралдары. Сонымен қатар ол қол жетімділігіне тоқталатсақ, ақпараттық іздеу жүйелері және оларды лингвистикалық қамтамасыз ету. Тұтынушы бұл заңды жад, техникалық құрылғы немесе ақпаратты тасымалдаушы. Сонымен қатар ақпараттың бір қатар қасиеттері бар, қазір оған жеке тоқталамыз. Ал жіктеуіне тоқталатын болсақ, жіктеу классификация белгілі бір қасиетіне сәйкес нысандарды кластарға бөлу болып табылады. Ақпараттың түрін мына екі түр схема түрінде беруге болады. Адамның сезім мүшелері көруге сәйкес визуалды ақпарат түрі, естуде аудиалды, дәм сезуде дәмдік, иіс сезу қабілеті иіс сезім, тұтап көруде тактильді болып бөлінеді. Компьютерлік техникалық құрылғылар ақпаратта оны берілу формасына қарай мәтінді графикалық, сандық, дыбыстық, бейне, статикалық, динамикалық, мультимедиалық, оптикалық, электромагниттік түрде қабылдайды. Ақпарат экономикалық, құқықтық, техникалық, әлеуметтік, статистикалық болып бөлінеді. Егер ақпаратты қандай да бір физикалық сан ретінде қарастырсақ, онда ақпаратты құруға, генерациялауға, таратуға, трансляциялауға, сақтауға, өңдеуге, түрлендіруге болады. Ақпараттық революция дегеніміз не? Ақпараттық революция қоныстанушы халықтың белсенді бөлігі үшін ашық ақпараттар ауқымының артуына әкеттіретін ақпаратты жинау, өңдеу, сақтау, тарату тәсілдері. Бірінші ақпараттық революцияда тіл мен адамның анық сөйлеуінің пайда болуынан тұрады. Екінші ақпараттық революцияда жазуды ойлап табуына байланысты. Үшінші ақпараттық революция кітап басып шығаруды ойлап табудан туындаған. Төртінші ақпараттық революция телеграф, телефон, радио, телевидение сияқты құралдар ойлап табылды. Бесінші ақпараттық революцияда азамда есептеу техникасын белсенді пайдалана бастаған кезде 20-шы ғасырдың ортасында өтті. Яғни түбегейлі түрде өзгеріп, өркениет дамуының бүкіл тарихында адам алғашқы рет интеллектуалды еңбегінің өнімділігін арттырудың жоғары тиімді құралына ие болды. Бүгінде біз ауқымды телехатнасты компьютерлік желілердің пайда болуы мен олардың мультимедиа технологиялары мен виртуалды шындықпен интегралдануына байланысты 6-шы ақпараттық революциясының куәсі болып отырмыз.
Ақпараттандыру дегеніміз не жалпы? Ол қоғам өмірінің барлық салаларына революциялық әсер жасай отырып, адамның өмір сүруі мен қызмет ету жағдайларын, олардың мәдениетін, жүріс-тұрыс, стереотипін, ойлау жүйесін түбегейлі өзгерту болып табылады. Ақпараттандырудың мақсатына тоқталсақ, ол еңбек өнімділігін арттыру және еңбек жағдайын жеңілдету арқылы адам өмірінің сапасын жақсарту. Қортындылай келе, қоғамды ақпараттандыру дегеніміз ғылыми техникалық процесс жетістіктерінің күнделікті тұрмысқа ауқымды енуінің нәтижесі, яғни адам өміріне іс-әрекеттің интеллектуалды түрлерінің жан-жақты әсер етуі мен рөлінің жоғарылауына байланысты объективті процесс. Бүгін біз дәрісіміздегі сұрақтарға нақты-нақты тоқталдық. Енді сіздерге мына бекіту сұрақтары беріліп отыр. Әр бекіту сұрағына конспектті қысқаша жауап жазамыз. Назарларыңызға рахмет.